Қазақстанда мүліктің меншік иелері бірлестіктерін құру белсенді жүргізілуде. Тұрғын үй шаруашылық мәселелерін түзету туралы заңға ағымдағы жылдың басында өзгерістер енгізіліп, заң жобасы 7 қаңтарда күшіне енген болатын. Оған сәйкес бір жылдың ішінде көппәтерлі үйдің тұрғындары кондоминиум нысанын басқарудың жаңа формасын таңдауға міндетті. Олар мүліктің меншік иелері бірлестігі мен көппәтерлі тұрғын үйдің жай серіктестігі. Ақтөбеде меншік иелері бірлестігін құру бойынша жұмыстар жоспарлы атқарылуда. Қалалық тұрғын үй инспекциясы бөлімінің мамандары тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Мүліктің меншік иелері бірлестігі де отырғамыз, ол заңды тұлға, ол әділет басқармасына тіркеледі. Және де осы мүліктің меншік иелері бірлестігінің төрағасы өзі жаңағы банктің ағымдағы шоты және жинақ шотын ашуға міндетті болады. Сонымен қатар бұның айырмашылығы қазіргі таңда, мысалы, бұрын кезде КСК өзінің штаты болды, мысалы, жаңа сантехник, жаңағы аула сыпырушы деген сияқты, жаңа дәліздерді жуатын адамдар болған деген сияқты, ал қазіргі таңда ондай штат болмайды. Осы жаңағы төраға, мүлікті меншік иелері бірлестігінің төрағасы, ол келісім шарт арқылы сервистік компаниялармен жұмыс жасайды. Маманның айтуынша, егер тұрғындар жай серіктестік формасын таңдаса, олар бірлесіп шешім қабылдау мен өз міндеттерін орындауға жауапты болады. Сондай-ақ бірлескен жұмысты үйлестіретін сенімді адамды да сайлап алып, оған сенім хат жазып беруі керек. Кейін сенім білдірілген адам МИП төрағасы сияқты жұмыс істей алады. Атап өту керек, жай серіктестік ретінде жұмыс істеуге тұрғындардың 100% келісімі керек. Жай серіктестікте ол ағымдағы және жинақ шотын аша алады, оның да жаңағы өзінің штаты болмайды, онда тек қана төраға болады және бухгалтер кассир болады құрамында. Олар да жаңағы мүліктің меншік иелері бірлестігі секілді, олар сервистік компаниямен келісім шарт жасалады. Қазіргі таңда пәтер иелері кооперативтерінің жұмыс істей беруге құқығы бар. Алайда 2022 жылдың 1 шілдесіне дейін басқарушы немесе қызмет көрсетуші компаниялар болып қайта құрылуы керек. Белгіленген мерзімде пиктер жұмыстарын тоқтатпаса, заңды түрде жауапқа тартылады. Енді қазіргі таңда 2022 жылға дейін 3 жыл аралығында бүкіл КСК-лар, пәтерлі кооперативтер жойылуы қажет. Егер осы уақытта жойылмаған пәтерлі кооперативтер болса, біздер тұрғын үй инспекциясы бөлімі мамандарымен біз сот арқылы барлық жаңағы пәтерлі кооперативтерін жаңағы сотқа беріп, олардың жұмысын аяқтаймыз. Қаланың ескі бөлігінде орналасқан Дубравушка тұтынушылар кооперативінің қарамағында 26 үй бар. Ұйым төрағасы жаңа заң жан-жақты қарастырылмаған деген пікірде. Айтуынша, ескі қалада пәтерлер саны 8-ден аспайтын шағын үйлер көп. Оларға меншік иелері бірлестігін құру мүлдем қолайсыз. В старой части есть маленькие дома. Біріншіден, ескі қалада шағын үйлер көп. Мәселен, пәтерлер саны 8-ден аспайтын. Олар МИП түрінде өздеріне қызмет көрсете алмайды. Көрсете алған күннің өзінде оларға қойылатын тариф мөлшері жоғары болады, яғни көп шығынды талап етеді. Екіншіден, тұрғындар белсенді емес. Олар бар шаруаны пик қызметкерлеріне артып қойып, басқаға алаңдамайды, тіпті жиналыстарға да шықпайды. Жеке біздің тұрғындарға келсек, олар әлі де анық-қанығын түсінбей отыр, бізге сенеді. Айта кетейік, жаңа заңның аясында сондай-ақ тұрғын үй коммуналдық салада цифрландыру шаралары атқарылады. Ол үшін электрондық ақпараттық ресурстар мен ақпарат жүйелері енгізіледі. Жалпы алғанда, жаңа заң көппәтерлі үйлерді күтіп ұстауды жақсартуға, мүлік иелері бірлестіктерінің қызметін жаңа деңгейге көтеруге, пәтер иелерін ортақ мүлікті басқаруға және туындайтын мәселелерді шешуге белсене атсалысуға ынталандыруы тиіс. Жанар Чапаева, Жаслан Жұбай, Тәулік.